Қарағанды облысы Абай қаласының тұрғындары қалалық жылу құбырларының дұрыс қапталмағанын айтып дабыл қағуда. Халық қақыған қыста жылу үйге емес далаға кетіп жатыр деп ашулы. Мәселенің мән-жайына үңіліп тараптардың арыз-шағымын тыңдап қайтқан тілші материалы. Абай қаласының әрбір ауданы мен ауласында дұрыс қапталмаған ашық жатқан құбырлардың мәселесі қала тұрғындарының наразылығын тудырып отыр. Қалаға кіреберіс пен орталық аурухана маңында да дәл осындай жағдай. Отопление в этом году лучше, чем в прошлом году. Құбырлардың сапасы төмен, жылудың жартысы ауаға кетіп жатыр. Өткен жылы кейбір жерлерін қаптап жатқан, ал қазір ол да жоқ. Қала әкімі мұндай мәселенің бар екенін жоққа шығармады. Бүгінде қаланың 20 шақырымнан астам жылу құбыры ашық күйінде жатыр. Дегенмен биыл бөлінген бюджетті қаражатқа ауқымды жұмыс жоспарланып отыр дейді қалаға жауапты шенеунік. Бюджеттен құбырларды қаптау үшін 25 миллион теңге бөлінді. Биылғы жылы промышленный көшесінің кейбір жерлеріне 750 метр қашықтыққа дейін жылу құбырлары қапталады. Сондай-ақ жергілікті кәсіпкерлік компания өз қаржысына осы жылы 10 миллион теңге бөліп, 1,7 шақырым құбырлардың қаптамаларын қалыпқа келтіру жұмыстарын жоспарлап отыр. Жалпы Абай қаласының жылу құбырларын қайта қалпына келтіру жұмыстарына биыл Нұрлы жол бағдарламасы аясында 460 миллион теңге де бөлінді. Айнұр Абдиева, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24.